Облыстың жедел медициналық көмек орталығына түсетін қоңырау саны артқан өткен айда диспетчерлер бір тәулікте 400-ге жуық шақырту қабылдапты. Қазіргі көрсеткіш 440-450 шамасында. Мамандардың көмегіне көбіне адамдар тәжді вирус белгілерімен жүгінеді екен. Әріптесім Жанна Бесенова баяндасын. Тоже ВКонтакте получается близком с вами в одной квартире. Так, его как фамилия? Бұқара тарапынан келіп түсетін қоңырауды диспетчер қабылдайды. Кейін хабарласқан адамның мекен жайын, ауру белгілерін жазып базаға енгізеді. Бұдан соң арнайы бригада жолға шығады. Орталықта 6 адамнан таңғы және кешкі ауысымда жұмыс жасайды. Әрқайсысы орташа есеппен 60 адамға дейін қызмет көрсетеді екен. Отправляют бригады. Егер шақырту жедел болса, діттеген жерге машина бірнеше минуттың ішінде жетеді. Болмаса бір сағаттың көлемінде. Көбіне ағайын жөтел, жоғары температура, демігу сынды симптомдармен хабарласады. Жолға шықпас бұрын фельдшерлер арнайы қорғаныс костюмын киеді. Одан кейін екі маман мен жүргізушіден құралған бригада тиісті жерге аттанып көмек көрсетеді. Әр минут маңызды. Әсіресе індет қайта өршіген қазіргі шақта. Бүгінде көбіне 60 жастан асқан жандар жүгінеді екен. Бұрын шақыртулар кішкентай балаларға көп болатын, қазір кішкене азайды. Бірақ шақырғанда олар жайда дәрігерден қорқатын. Олар біздің костюммен көргенде одан сайын қорқады. Сондықтан олармен ойнаймыз. Келіп өзі келді деп алдап солап қараймын, соның өзінде де жылаватыр. Әсел Тоққожинаның сөзінше, коронавирус балалардың бойынан бірден анықтала бермейді. Себебі ұлғыздар ауырып тұрғандарын толық түсіндіре алмауы және індет симптомсызда болуы мүмкін. Бұл ретте ата-аналар сақтық шараларын күшейтуі тиіс. Осы орайда мынандай ақпармен бөлісейік. Бүгінде COVID-19 белгілеріне байланысты қоңырау шалатын жандардың саны өткен айға қарағанда 10%-ға өсіпті. Бір тәулікте өңір бойынша орташа есеппен 440-450 шақырту жүзеге асырылады. Өткен айда бұл көрсеткіш 400-дің шамасында болды. Бүгінде вирустың бар екендігіне сенбейтін адамдар әлі де жоқ емес, бірақ статистика басқаны аңғартады. Шақыртулардың көбі коронавирусқа байланысты. Індеттің алдын алу үшін мен адамдарды санитарлық талаптарды қатаң түрде сақтауға шақырам. Бұл өте маңызды. Жалпы бүгінде жедел жәрдем орталығында 31 бригада жұмыс жасайды. Оның 17-сі қала бойынша. Жанна Бесенова, Жұлдыз Бекер Мұқанов, муниципалдық телеарна.